Саламатсыздар ма? Менің каналыма қош келдіңіздер. Яғни бүгін біздер денсаулыққа өте пайдалы бауырдан шұжық жасайтын боламыз. Маңызды емес, сиырдікі, қойдікі, жылқының бауыры болсын, жарай береді. Бауырымызды өткізіп аламыз ет татқыштан. Әдемі шұжық жасайтын боламыз. Менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Өте пайдалы рецепттермен сіздермен бөлісіп отырамын. Шұжығымызды өткізіп алдық. Яғни бізге, қараңыздаршы, төрт жұмыртқа керек, чеснок керек. Көмекшілерім өткізіп берді маған чеснокты. Менің парақшамның «Экомамасы» деп атап қойған себебім, себебі менің екі егізім, ұл қызым бар. Олар ЭКО-ның арқасында дүниеге келді. Аллаға шүкір, қазір екі балапаным өсіп келе жатыр. Егер де ЭКО туралы сұрақтарыңыз болса, маған қоя отырыңыздар, жауап беріп отырамын. Яғни қойдың құйрығын біздер кубиктап, төрт үштілеп, әдемілеп турап турап бауырымызға саламыз. Қараңыздаршы, қандай әдемі! Бауыр деген өзі иммунитетті жақсы көтереді ғой. Үстіне төрт жұмыртқамызды саламыз, көмекшімнің өткізіп берген сарымсақтарын саламыз. Сарымсақты молырақ салсаңыздар, біздің шұжығымыз дәмді болады. Бұрышымызды саламыз, дәміне қарай әрине. Бұрышы да көп болса, өте дәмді болады, тек дәмсіз болып кетпесін. Тұзымызды тек аз ғана саламыз, себебі ащы болып кетпеуі керек. Ащы болып кетсе, ол денсаулыққа зиян, білесіздер. Бір қасық, кішкентай қасықпен бір қасық тұз саласыздар. Қызыл бұрыш дәміне қарай. Мен ұнатамын кішкене ащылау болғаны, яғни бұрышы көп болғаны, сарымсақтың көп болғаны өзіме қатты ұнайды. Қараңыздаршы, қандай әдемі! Енді иісі деген мұрын жарады, мұрын жарады. Тәп тәтті, дәмді болып шығады. Менімен бірге болыңыздар, соңына дейін қарасаңыздар, керемет шұжық жасап шығарамыз. Ұнды да саламыз. Ұнды бізге осындай кішкене ғана кесемен салсақ болып қалады, қою болу керек. Бізді шұжығымызды салып пісіретін, яғни бізге жаңадан басталмаған рублевый пакеттер керек болады, целлофандар бөліп бөліп қоямыз. Менде примерно бесеу, алтау шығарам или төртеу шығарам деген оймен сондай рублевый целлофанды мен дайындап қойдым. Қайшы керек болады, пищевая пленка керек болады. Яғни көп салмаңыздар, ішіне тек үш қасық, төрт қасық салсаңыз, жарап қалады, себебі қайнап піскенде бауыр екі еселеніп өсетін болады. Қараңыздар, неше, үш, төртінші қасықты салып жатырмын. Яғни біздер соғып соғып, жайлап, жіңішкелеп шұжықтың формасын келтіріп аламыз, тығыншықтап. Қараңыздаршы, қандай әдемі болып шығып жатыр! Сіздердің де қолдарыңыздан келеді. Пищевая пленканың ішіне салуымыз керек ол міндетті түрде, себебі қайнап жатырғанда целлофан ашылып кетеді. Ашылып кетпес үшін екі жағын әдемілеп бүріп, пищевая пленкаға ораймыз. Пищевая пленкаға орап аламыз, жан жағын дұрыстап, әдемілеп түйеміз. Екі еселеніп өсетін болады, ұмытпаңыздар, үш төрт қасық жарап қалады. Үлкен қылып жасайын десеңіздер, онда пожалуйста, алты қасық салуға болады, жеті қасық салуға болады, бірақ одан көп болмайды, себебі үлкен болып кетсе, әдемі болмайды. Осылай екі жағын, шеттерін бүріп, әдемілеп қысып қоямыз ашылып кетпес үшін. Менде бес шұжық шықты. Енді қайнап тұрған суға барлығын түгел, бес шұжықтың барлығын салып жібереміз. Жіберіп, қайнатып, бір сағат, сағат жарым қайнатып аласыздар. Бауыр себебі тез піседі. Ал ішінде, ұмытпаңыздар, бізде құйрық май бар. Құйрық майы да дұрыстап, жақсылап пісуі керек. Сол себептен сағат жарым ұстасаңыз, дұрыс болады. Менің каналыма лайк басуды ұмытып кетпеңіздер. Ұнаса, лайк басып отырыңыздар. Міндетті түрде подпискалар жасап, подписать етіңіздер. Менімен бірге болыңыздар. Әдемі шұжық.